Талдықорғанда Strongman атты қызықты жарыс өтті. Қазақшасы алып адам деген мағына беретін тартысты бәсекеге Жетісудың ең мықты жігіттері қатысты. Олар 200 келден асатын зілтемір мен бүрінелерді көтеріп, ауыр доңғалақтарды итеріп, машиналарды сүйреді. Жастар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруға үндейтін бүгінгі заманның экстремалды спорт түрлерін дамыту өте маңызды. Сондықтан облыстық деңгейде өтіп жатқан жарысты республикалық дәрежеге көтергіміз келеді дейді ұйымдастырушылар. Алып жігіттер айқасында топ жарған 3 спортшыға бағалы сыйлықтар мен дипломдар тапсырылды. Балуан Шолақ атамыз секілді алып та мықты жастардың бізде барын сенық сенеміз. Сонда жастарды осында спорт түріне шақырып, бүкіл дүние жүзіне осы спорт түрінде өзіміздің елімізді паш ететіндей жастарды дайындау мақсатымыз.